Үстіміздегі жылы 25 қазанда Республика күні елімізде ұлттық мереке ретінде екінші мәрте аталып өтті. Былтыр Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев 29 қыркүйекте Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне кинематография, мәдениет және мерекелер мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңына қол қойған болатын. Аталған заңға сәйкес 25 қазан ұлттық мереке республика күні, ал 16 желтоқсан мемлекеттік мереке тәуелсіздік күні болып бекітілді. Ұлттық мереке аясында республика күніне орай Қазалы ауданында мерекелік салтанатты шара өтті. Роза Балаланова атындағы аудандық мәдениет орталығында ұйымдастырылған шарада Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы салтанатты түрде сахна төріне шығарылып, Қазақстан Республикасының гимні орындалды. Сонан соң Қазалы ауданының әкімі Мұхтар Оразбаев сөз бастап, барша қазалылықтарды ұлттық мерекемен құттықтады. Ардақты ағайын, қадірлі жерлестер, баршаңызды еліміздің ұлттық мерекесі республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Республика күні халқымыздың рухын көтеріп, елдігімізді нығайтып, бірлігімізді бекемдеп, ынтымағымызды арттыратын айрықша мереке. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ең алғашқы ұлттық құрылтайда республика күні мерекесін атаулы күндер қатарына қайта қосылды және еліміздің басты мерекесі ретінде атап өтуді ұсынған болады. Тарихтан белгілі 1990 жылғы 25 қазанда қазақ елі егемендік декларациясын жариялап, мемлекеттің тәуелсіздігін айқындады. 1990 жылы қабылданған егемендік декларациясы күллі қазақ үшін қасиетті құжат болды. Себебі дәл осы 25 қазан күні Қазақ ССР жоғары кеңесінің шешімімен қабылданған Қазақ ССР-ның мемлекеттік егемендігі туралы декларацияның өмірге келуі әлем алдында мемлекетіміздің дербес ел ретінде танытқан маңызды қадам болды. Бұл декларацияның қабылдануы егемендіктен мәлім ететін және жеке жер территориясы, азаматтығы, мемлекеттік бюджеті, халықаралық қатынастарды дербес бекітеді. Еліміз тәуелсіздік алған соң даму жолына тапжылмай жылжуға мүмкіндік берді. Маңызды жетістіктерге жетті. Бұл жолда қол жеткізген үлкен жетістіктердің барлығында да сыр елінің, оның ішінде Қазалы ауданында үлесі бар деп ойлаймын. Қадірлі жерлестер, ардақты ағайындар, Қазақтың ақыны, халық жазушысы Қалижан Бекқожин атағы кеткен алысқа республикам алтын бақ деп жылағандай, республика күні еліміздің маңдайына біткен бағалы бойтұмарымыз. Баршамызды егемендігіміздің басындауы болған ұлттық мерекеміз республика күнімен құттықтай отырып, отбасыларыңызға баянды бақыт, өздеріңізге зор денсаулық тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, бірлігіміз баянды болсын. Береке құтты болсын. Қазақстанның мемлекеттік егемендігі туралы декларация 1990 жылы 25 қазанда жоғары кеңестің қаулысымен қабылданды. Онда Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасы егемендігі жарияланып, Қазақстанның тәуелсіз мемлекет ретіндегі саяси құқықтық негіздер бекітілді. Сонымен қатар алғаш рет ел аумағының тұтастығы, оған қол сұғылмайтындығы, қазақ халқының және Қазақстанда өмір сүретін басқа да этнос өкілдерінің мәдениеті мен дәстүрін, тілін қайта түзету мен дамыту, ұлттық қадірі мен қасиетін нығайту сыңайлы мемлекеттік қағидаттар бекітілген болатын. Құжатта саяси, экономикалық және әлеуметтік мәселелерді өз бетінше шешу принципі де жарияланды. Қазақ Кеңес Социалистік Республикасы өзінің ішкі әскерлерін мемлекеттік қауіпсіздік және ішкі істер органдарының құру құқығын алды. Ал президент мемлекет басшысы әкімшілік атқарушы жоғары биліктің басшысы болып танылды. Декларация арқасында біз кеңестік заңдарды қолдаудан бас тартып, өз ата заңымызды құруға қадам басқан болатынбыз.
Қазалы ауданындағы мәдениет орталығында өткен салтанатты шарада Қазалы ауданының әкімі Мұхтар Оразбаев ең алдымен алтын құрсақты көп балалы батыр аналарды құрметке бөлеп алтын және күміс алқамен марапаттады. Атап айтар болсақ, Қазақстан Республикасы президентінің жарлығына сәйкес Әйтеке би кентінің тұрғыны Жадыра Қосаева алтын алқа иеленсе, номері 204-ші Ыбырай Алтынсарин атындағы мектептің лаборант қызметкері Салтанат Ақназарова, Қорқыт Ата атындағы өнер мектебінің терме класының мұғалімі Сандуғаш Бейсенбаева, Қашақбай Пірімов ауылының тұрғыны Шынар Тілеубаева, номер 2-ші Айгулек Бөбекжай балабақшасының хатшысы Айнагүл Дәулетбаева күміс алқамен наградталды. Сондай-ақ ауданымыздың әлеуметтік экономикалық дамуымен өсіп өркендеуіне сүбелі үлес қосқан азаматтар мен азаматшалар да марапат биігінен көрінді. Мұнан соң Қызылорда облысының, сонымен қатар Қазалы ауданының құрметті азаматы Рыза акционерлік қоғамының президенті Самұрат Имандосовқа Қазақстан Республикасы премьер-министрінің алғыс хаты табысталды. Теміржол саласының ардагері Ерсайын Байқадам мен білім саласының ардагері Салима Нұрмұратқа Қазалы ауданының құрмет грамотасы тапсырылды. Құрметті қазақстандықтар, баршаңызды 25 қазан республика күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Еліміз тыныш, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Республика күні құтты болсын! Бибінұр Қаражанова, Айбек Нұрлыбек, Дәуренбек Қайролаев, Серік ТВ телеарнасы.